Саламатсыздар ма оқушылар, 6-шы сынып математика кітабының 728-ші есебін шығарамыз. Көбейтудің үлестірімділік қасиетін пайдаланып, өрнектерді тембетек түрлендіріңдер делінген біріншісі. Шақшаны ашып мен жазайын. 3 пен аны көбейтсем 3 а болады, қосамыз. 3 пен 4-ті көбейтсем 12, қосамыз. 4 пен аны көбейтсем 4 а, азайтамыз. 4 пен 3-ті көбейтсем 12. Ал енді ұқсас қосылғыштарын біріктіреміз. 12 мен 12 қарама-қарсы таңбалы сандар болғандықтан жойылып 0 болады. 3 аға 4 аны қоссам 7 а. Екіншісі, жақшаны ашамыз. 2 менен бұны көбейтем 2 б қосылған. 2 менен 7-ні көбейтем 14. Минус 3 пен бұны көбейтем 3 б. 3 пен 1-ді көбейтем 3 болады. Бірақ мына жерде минус, мына жерде плюс бар, иә. Плюс пенен минус бізге минусты береді, және де 3 деп жазамыз. Ал енді ұқсас қосылғыштарын біріктірейік. 4-тен 14-тен 3-ті азайтсам 11 болады. 2-б-дан 3-б-ні азайтсам минус 1 бал болады. Үшіншісі, жақшаны ашып жазамыз. 8-бен 0-ны көбейтсем 8-сі азайтамыз. 8-бен 3-ті көбейтсем 24 қосамыз. 5-бен 0-ны көбейтсем 5-сі қосамыз. 5 пен 4-ті көбейтсем 20. Ұқсас қосылғыштарын біріктіретін болсам, 8-сыға 5-сыны көбейтетін қосатын болсам 10-сы болады. 20-дан 24-ті азайтсам минус 4. 4-сі, жақшаны ашып жазайық. 2-10-нан 4 пен 10-ны көбейтсем 2-10-нан 4-ті болады. 2-10-нан 4 пен 1-ді көбейтсем 2-10-нан 4 болады. Минус 0,10-нан 6-ны 4 пен көбейтетін болсам 2,10-нан 4-ті болады. Мына жерде минус, мына жерде минус. Минус пен минус бізге плюсты береді. 0,10-нан 6 мен 3-ті көбейтетін болсам 1,10-нан 8. Ал енді ұқсас қосылғыштарын біріктіретін болсам 2,10-нан 4-ті мен минус 2,10-нан 4-ті қарама-қарсы таңбалы сандар болғандықтан жойылып 0-ге теңеседі. 2,10-нан 4-ке 1,10-нан 8-ді қосатын болсам 4,10-нан 2 шығады. Өте жеңіл есеп, ешқандай қиындығы жоқ.